Ассаламу алейкум, достар, амансыздар ма? Кейінгі уақыттарда мен тамшылату туралы көп видео түсіріп жүрмін. Бұның себебі қазір ағын су мәселесі қиын болып кетті ғой көп жерде. Сол себепті осындай тамшылату әдісіне көшсеңіздер, кішкене болса да су тапшылығынан құтылып, былайша айтқанда ешкімге тәуелді болмай өз әрекетіңізді жасап, диқаншылығыңызды жасай бересіз. Сол себепті осы өзімнің істеп жүрген жылда әдістерімді қарапайым түрде істелген, ешқандай бір мықты бір технологияны қолданбағандығымды, жалпы осылай да істеп егін егіп өнім алуға болатындығын айтып көрсетіп жүрмін сіздерге. Енді кейбір жігіттер жаңағыдай анау жоқ мынау жоқ деп көп жазып жатқанын байқап қаламын комментарийлерден. Енді бүйтіп отыра берсеңіз жоқ деп отыра бересіз, ешқандай бір өкімет келіп сізге құдығыңызды қасып бермейді, немесе толғыңызды әкеп бермейді. Оны өзіңіз жасайсыз, өзіңіз үшін, өйткені істеп жатқан кәсібіңіз осы диқаншылық болатын болса, амал жоқ, өзіңіз жасауыңызға тура келеді. Мен де осылай, маған ешкім көмектесіп жатқан жоқ, өкіметтен бір ешқандай қолдау жоқ менде де. Бірақ енді мен өкіметке алақаным жайып отыра бергім келмейді. Сол себепті өз тіршілігімді, өз қолтырымды былайша айтқанда жасап жүрген адаммын. Осы тамшылатуды бастаған кезде ең алғашы мен мынау егістік алқабым бар, суармалы жер. Ауылдан 4 километрдей жер алыста, жолдың бәрі қотырып отыр. Ол жақта да бірақ соған қарамастан су тапшылығы қиын болып кеткеннен кейін соңғы кездері сол жерден құдық қазын, басынан қолмен қаздық. Ол жақта 8 метр тереңдіктен шықты, өйткені ауылдың деңгейінен қараған кезде ояқ төмендеу, білмеймін сол себепті шығар, 8 метр жерден тұщы су шығып кетті. Қолмен бұрмен қаздық, төрт адам болып қаздық ол кезде, сөйтіп су шығарып алдық. Сол құдықты қазып атқан кезде маған да қаншама білгіш адамдар айтты, бұл жерден су шықпайды, құм оның астында құлап кетеді, бекерге бос әуре тірлік деп айтып жатты. Бірақ мен ешкім тыңдаған жоқпын, құдық қазым, сөйтіп су шығарып елімізге жараттық сол суды. Әлі де істеп тұр ол құдық, тұщы су таптаза. Ол туралы талай видео түсіргем, алдындағы видеолардан көрсеңіздер болады. Ешқандай ой жоқ, ол жақта тоқ жоқ, свет жоқ. Былайша айтқанда мен кәдімгі насоспен, бензинмен істейтін насоспен, мотормен су тартып, қаншама гектар жерлерді суарып тіршілігімді жасап келдім осы уақытқа дейін. Енді мына үйгелік ауылдың шетіндегі жерге де осы тәсілді қолданып, осы жерде өстіп егін алып жатырмын. Былтырдан бері көріп жүрген болсаңыздар, алдындағы видеолардан, фотолардан білесіздер деп ойлаймын. Мына осы жерде де ешқандай құдық жоқтығын, ешқандай жан жағы қоршалмаған, былайша айтқанда айдала жер тұғын ауылдың шеті. Жан жағын қоршадық, егін ектік, құдық қаздық қолымен. Бұнда мынау алыстағы көршілердің үйінен рұқсат сұрап, сол жерде мынандай бір қолдан ағаштар қойып, мына шарбақты жағалап, свет әкеп суарып жатырмын қазір электрический насоспен. Үйсіп те тіршілік жасауға болады. Жоқ жоқ деп, анау жоқ мынау жоқ деп отыра берсек, жігіттер, бізге ешкім әкеп істеп бермейді. Сол себепті өз қотырымызды өзіміз қасайық, қазақша айтқанда. Мен капельный орошение бастаған кезде екінші жылы тағы да бір 20 соттықтай жерге ектім егін, қызанақ пен қияр. Ерте егетін дуга әдісті қолданып, ол кезде құдық жоқ тұғын. Құдықты мен сол жылы екінші жылы тамшылатуға көшкен кезде құдық қазып алдым. Ол кезде мынандай арықтың жағасына мына бошкіні еврокуб сатып алдым да, осыны биікке қойып, қолмен шелекпен толтырып осыны сөйтіп суардық. Ең бірінші істеген жылы ол кезде насосым да жоқ еді. Кейін уже насос сатып алдық, кейін бұны дамыта бастадық былайша айтқанда. Сөйтіп егін жылымызды жалғастырдық. Мысалға мына еврокубты арнайы мына прицеп істеттім осы машинаға. Істеткенде барт еткіздім, қалған бәрі өзімнен істедім. Жалпы былайша айтқанда өзім есептеп бәрін, сварщик балдар тек барт етіп берді, былай былай деп айтып отырмын. Мына тура шақтап істедім, өйткені бұны кеңдеу қылып, үлкендеу қылып істеуге болатын еді. Олай істейтін болсам мына бошка секіріп кетеді,
төрт километр жерге су тасыған кезде мен ауылдан үйден колонкадан су тасып суғардым мен сол жылдары құдығым жоқ кезде. Міне үйсіпті амалын тауып құдық жоқ кезде осындай ауылдан 4 километр жерден күніне 5 рейс таситын тұғым, 5 тонна су осындай жеңіл машинамен. Міне сол жолда жақсы өнім алдым, қызанақтан да қиярдан да. Үйсіп әрекетімді жасап тіршілігімізді үйсіп дамытып жаттық жылдан жылға. Енді қазір құдық бар, аллаға шүкір, ол жақта да мына учаскеде де бар. Жігіттер, жалпы айтайын дегенім осы ғой. Қысқасы үйсіп әйтеуір амалын тауып қолдағы бармен амалын тауып жасай берсеңіздер бола береді барлық нәрсе жайлап шетінен. Міне үйсіпте арбалап та су тасыған күндерім болды, неше түрлі тірлік істедік. Сол жылы сол 15-20 соттық жерден 1 800 000 теңге табыс тапқанмен, кішкентай жерден, участка жерден, былайша айтқанда учаскелік жер сияқты да көлемі. Ал ар жағында кәдімгі арықпен суғарып жүрдім, өйткені капельниді бірден 1 гектар егуге шамам болмады. Өйткені бұның қыр сырын жақсы түсіну керек болды үлкен объемға көшу үшін. Міне содан бері жылдан жылға әр нәрсенің көзін тауып келеміз. Ерінбей істеген адамға барлық нәрсе болады ғой. Негізі жігіттер, анау жоқ мынау жоқ деп құр сөзбен отқанша әрекет жасау керек әрдайым. Аман болыңыздар, ал біз тіршілігімізді жалғастырайық ары қарай.